Түркістан облысында мемлекеттік сатып алу конкурсынан және жыл соңына дейін игерілмейтін 2,9 миллиард теңге тиісті бағдарламаға қайта бағытталады. Қаржының басым бөлігі құрылысы өтпелі нысандарды аяқтауға жұмсалмақ. Олардың қатарында 4 білім беру мекемесі ауызсумен қамтамасыз ету бойынша 9 нысанның және табиғи газбен қамту саласындағы 2 нысанның құрылысы бар. Бұл туралы тұрақты комиссия отырысында облыстық стратегия және экономикалық даму басқармасының басшысы Арман Абдулаев мәлімдеді. Биыл облыстық бюджеттің нақтыланған көлемі 749-да 6 миллиард теңгені құрайды. Ал 2020 жылы республикадан өңірдің қазынасына 387-те 8 миллиард, 2021 жылы 410-да 7 миллиард теңге, 2022 жылы 433-те 5 миллиард теңге түсет деген жоспар бар. Басқарма басшысының мәліметіне сүйенсек, бюджетке үнемделген және игерілмейтін 3 миллиард теңгеге жуық қаржы қайтарылған. Енді аталған қаражат әлеуметтік саладағы жұмыстарға қайта бағытталмақ. Коммуналдық меншіктегі су шаруашылық құрылыстарының жұмыстарын қамтамасыз ету бойынша 5 жоба бойынша су нысандарының күрделі жөндеу жұмыстарына 1 миллиард 32,5 миллион теңге, білім беру саласы бойынша 4 нысанның құрылысына 142,1 миллион теңге, денсаулық сақтау саласы бойынша 2 жобаның жобалау сметалық құжаттамасын әзірлеуге 20 миллион теңге, мәдениет саласында Түркістан қаласындағы драма театрының құрылысын бастауға 507,3 миллион теңге жоспарлануда. Туризм саласы бойынша Түркістан қаласы үшін Шошқа көлінің жүйесін жаңғырту жөнінде іс-шаралы кешенінің жобалау сметалық құжаттамасын әзірлеуге 20 миллион теңге, ауыз сумен қамтамасыз ету саласының 9 нысанының құрылысын жалғастыруға 346,8 миллион теңге, Түркістан қаласындағы әкімшілік іскерлік орталығынан магистралды канализациялық коллектордың құрылысының екінші кезеңінің жобалау сметалық құжаттамасын әзірлеуге 12,4 миллион теңге қарастырылып отыр. Электр қуатымен қамтамасыз ету саласы бойынша 2 нысанның құрылысын жалғастыруға 69-да 1 миллион теңге бағыттауды қарастырып отырмыз. Табиғи газбен қамтамасыз ету саласында 2 нысанның құрылысын жалғастыруға 10,5 миллион теңге бағыттауды отырмыз. Жалпы, құрметті депутаттар, 2019 жылға арналған бюджетті осылай нақтыласақ деп отырмыз. Жыл соңына дейін жаңағы үнемделген және игерілмейтін қаупі бар қаржыларды осы салаларға бағыттауды ұсынып отырмыз. Қолдау көрсетулеріңізді сұраймыз. Облыстық қазынадан ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің мемлекеттік қолдауына 21 миллиард 460 миллион теңге бағытталған. Оның ішінде 23600 асыл тұқымды мал басын сатып алу, 1 миллион 135 мыңнан астам мал басын қолдан ұрықтандыру шаралары жүзеге асырылу жоспарда бар. Алайда депутаттар аталған бағыттағы жұмыстардың өз деңгейінде орындалмай отырғандығын және кемшіл тұстарын сынға алды. Қолдан ұрықтандыру ауыл ауылға кезінде 3 миллионға жуықты ана ассимиляторный бөлмелер салынды кезінде білетін жастар. Бірақ еш жерде қазір сол малхана болып тұр да. Мына 45 миллион қай жер сол ауылды жерлерде жаңағы қолмен ұрықтандыру жайында ма? 2013 жылы салынған деп. Бірақ оның бәрі жер бюджет ақшаланғанын қаңтар тұрмады орасы. Енді сол ненің бәрін бюджет біз өзіміз алып жатырмыз. Біз қаласа январьдан бастап мына 3 миллиард біз өзімізге алып, сол штаты бар, барлық жабдықтардың бәрін біз өзімізге қабылдап аламыз, техника меншік бәрін. Содан кейін барып жетіспегендер осы сіздердің алдарыңызға қоямыз. Сол асыл тұқым малды, мысалы сиырларды, бұқаларды неге біз сол шетелден сатып алуымыз керек? Ол шетелге сатып алған мал біздің елге бейімделе ала ма? Ол қырылып жатыр. Сөздің ішіне келіп көп нәрсе қағазбен істелініп жатыр. Неге сол көзбояушылық жасаймыз? Неге өз малымызды осы жердегі малды асылдандырмаймыз? Сөйтіп барып тіршілік жасамаймыз ба? Пәленбай ақша бөлініп жатыр қазір қаражаттан. Ол ақшаның бәрі кімдер алып жатыр? Мен түсінбеймін осы жағын. Неге ол басқа жаққа Голландиядан алады екенбіз, Австриядан алады екен. Неге керек бұл? Бағдарлама. Бағдарламаға біз қарсы ұсыныс жасамаймыз ба? Жоқ, жүрмейтін бағдарлама. Сіз білесіз, маманыз. Ауыл шаруашылығы бәрін секінде біледі. Ол жүрмейтін бағдарлама. Ал оны не керек бар? Соншама ақша бөліп, елді әуре қылып, оны қарағасын ұрлайды алғандар. Оның бәрі сіз біліп жатырсыз. Ал не керек бар? Бір бірімізді алдап не керек бар? Біздердің шаруалар дайындалсын, айтсын өз пікірлерін, ортаға салып, сол жаңағы заң шығарып отқандарға шығайық біз. 30 жыл болды бір бірімізді әуреліп жатырмыз. Ауыл шаруашылығын барлық жағынан осындай мәселені көтеріп беруге болады. Сіздер кішкентай былай неғысаңыздаршы енді,
Менің осы жерде 10 жылдан асып кетті отырған осы жерде. Сіздер тек қана қағазды информацияны бізге бересіздер, а басқа өздеріңіз сұрағыңыздан ешқандай түсініш жоқ. Мынандай істесек ауыл шаруашылығы жақсы болады деген. Істеу керек қой жұмысты. Түркістанның ақсақалдары жазды, кәсіпкерлер жазды. Ауыл шаруашылығын бітсек дұрыс болмай ма деп. Біз дұрыс болады деген жоқпыз, болмай ма деп. А сіздер не дұрыс емес деп айтпайсыздар, не дұрыс деп айтпайсыздар. Менің ойым протоколға бір жерге жазып қою керек. Биыл кетсін, ендігі жылы осы мәселені қомақтап көтеру керек. Ауылға жұмыс істейтін болайық та ауылға. Бізде мына әкімшілікте 14 бірлендіде 18 мына аппаратта 21 әр басқармада 8-9-10 контракт бар. Рас па басқармалар? Осылардың міндетіне қанша қаржы жұмсап отырмыз, қандай бізге пайда беріп отыр? 600-ден аса штаб керек. Жаңа сөзім айттым ғой, жобалау сметалық құжаттың мерзімі жетті, ертең корректировкаға қаржы тілейді олардың бәрі. Әлем процент. Осының бәрі қайтадан шығын болып келеді бізге. Осы екі сұраққа бізге жазбаша жауап береміз деп. Осылайша аумақтардың дамуы және табиғат пайдалану жөніндегі тұрақты комиссия отырысының күн тәртібінде 8 мәселе қаралды. Депутаттар биылдан қалған 2,9 миллиард теңгенің қайда бағытталуымен облыстың алдағы 3 жылдық бюджеттік жоспарымен танысып, кезекті сессияның қарауына жіберді. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.